Сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз алхорыны мұздатқышта қатыратын боламыз. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай алхорыны бірінші жуып, тазалап алатын боламыз. Және де арнама тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Жуып алған алхорымызды осылайша бейнеде көріп тұрғандарыңыздай құрғатып, сүртіп алатын боламыз. Және де құрғақ ыдысымызға салып аламыз. Мен бұл жерде алхорыны екі әдіспен сақтайтын боламын. Біреуі бүтіндей, екіншісі кесіп сақтайтын боламыз. Толығымен бейнені көріп шықсаңыз, барлығы түсінікті болады. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай, бұл бірінші әдіс, кесіп сақтаймыз. Бұл кесіп сақтайтынымыз, мен бұны қыстың күні варенье жасауға және де пирогтарға қосуға қолданам. Сол үшін осылай кесіп сақтаймын. Кесілген алхорларымызды осылай ыдысқа жайып, мұздатқышқа қатыруға салып қоямыз. Мұздатқыштан қатырып шыққаннан кейін оларды арнайы ыдыстарға немесе пластикалық ыдыстарға, арнайы пакеттерге салып, осылай бейнеде көріп тұрғандарыңыздай сақтап қойсаңыз болады. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай, бұл екінші әдіс, бүтіндей сақтайтын боламыз. Бұл ең оңай, қарапайым әдіс. Көріп тұрғандарыңыздай, арнайы ыдыстарға немесе пакеттерге салып, осылай құрғақ болу керек алхорлар. Осылай салып шығатын боламыз. Және де мұздатқышқа салып қоямыз. Бұл әдіспен сақталған алхорларымызды мен қыстың күні компот қайнатуға қолданамын. Сіздерге де осылай сақтауға кеңес беремін. Және де арнаға тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Көп рахмет, сау болыңыздар.